Дағдарыс кезінде қолда бар ақшаны текке шығындаудан бөлек, оны сақтап, көбейте білуде аса маңызды мәселе. Осы орайда, бұл мәселеде көз ашық азаматтардың кеңестеріне де құлақ түрген жөн. Олар былай дейді. Артық ақшаңыз болса, оны өлі күйде, яғни сандыққа сақтамаңыз. Оған жұмыс істетіңіз. Ол бірде екету тиіс. Ақшаны жылжымайтын мүлікке салған жақсы. Үй, пәтер алып қойсаңыз, оған әр қашанда сұраныс болады. Оны сатуға, жалға беруге де болады. Ақшаны банкке, депозитке сақтауға да болады. Бірақ ол үшін сенімді, мықты банкты таңдай білу керек. Сондай-ақ, қандай валютада салу керектігі де үлкен мәселе. Бұған аса мән беру керек. Инфляция жайы жадыңызда жүрсін. Ақшасы көптер оны акцияға салуға құмар. Дегенмен, дағдарыс кезінде бұл үлкен тәуекелді қажет ететін амал. Қысқасы, мұны карта ойына теңеуге болады. Ұтуыңызда, ұтылуыңызда әпсәтте. Ең дұрысы, мемлекет қолдап отырған үлкен компаниялардың акциясын алу. Дағдарыс кезінде олардың акциялары арзандап кетеді, бірақ жағдай оңалған соң мемлекет олардың есін жинату үшін түрлі қолдаулар көрсетеді. Сол кезде акциядан қосымша табыс табуға болады. Ақшаға алтын алған дұрыс. Мұның үш түрлі жолы бар. Бірі – құймаларға ақша алу. Бұл ақша құнын жоғалпау үшін керек, яғни ақша жаратылмайды, құрымайды, сақталады. Екіншіден – металл шотқа салу. Бұл да ақшаны сақтаудың бір жолы. Үшінші жолы – әшекей бұйымдар сатып алу. Бұл бір жағынан ақымақтың ісі болып көрінеді, дегенмен де ақшаның сабанға айналғанынан алтынға айналған артық емес пе? Алтын құнын жоймайды, сасып бықсымайды, тұра береді. Ақшаны бизнеске, бірдеңені сатып алып, үстеме бағаға сатуға салғанда тиімді. Көбейте түсуге әрекет еткен дұрыс. Оған жұмыс істеу және оны сақтау амалдарын жасау керек. Ақшаны денсаулықты күтуге, білім алуға жұмсасаңыз да еш өкінбейсіз. Ол сізге бәрібір пайда келеді. Ғаламторды жақсы меңгерген болсаңыз, осы кездері арзандаған сайттарды да сатып алуға болады. Бірақ, сіз оның өзін басқаша жұмыс істеуіңіз. Ол сізге кірсе келуі керек. Қысқасы, артық ақшаңыз болса, онда оны астыңызға басып отыра бермеңіз. Ол балапан басып шығаратын күрке тауға емес. Босқа жатып таусылмасын. Іске салыңыз. Көбейтуге тырысыңыз, сақтаңыз, ойланып, тиімді қадамдар жасаңыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.